10 жасында бір көзінен айрылса да, спорттан қол үзбей самбодан Азия мен Еуропа чемпион атануға екінің бірінің ерік жігері жете бермейді. Қажыры мол, қайраты зор, сондай жанның бірі Шымкентте тұратын белгілі бапкер Құралбай Орынбасар. Дзюдодан Рио-де-Жанейродағы паралимпиадаға қатысып қайтқан ардагер балуанның аты Қазақстанның 100 жаңа есімнің қатарына кірді. Тағдыр тауқыметіне қайсарлықпен қарсы тұра білген спортшымен оңтүстік Қазақстан облысындағы меншікті тілшіміз Жандос Жұмабек тілдесіп қайтты. Құралбай Орынбасар ордалы елден шыққан оғлан, бала күнде батыр бабалар сияқты бақадыр болуды армандаған. Қарағайдан садағып жебесін жасақтайды. Ойын баласы емес пе, аңдамай жүріп жанарын жарқатта болады. Сол көзі көру мүмкіндігінен айырылады. Әйтсе де бір беткей айтқаннан қайтпайтын қайсар бала оған мойымайды. Спортқа деген қызығушылық күн санап арта түседі. Бірақ көзінің кемістігі оның күреспен белшеше айналысуына мүмкіндік бермеді. Жаттықтырушылары да теріс айналды. Ата-анасы тіпті қарсы болды. Сөйтіп ол бізден тығылып барды, өзі жасынып барып жүріп, бір күні ағайы айтыпты папасына, сіз балаңызды беріңіз спортқа деп. Сонымен енді амал жоқ, беруге тура келді. Осылайша өр рухты өрін өзінің өжеттігінің арқасында күреспен қайта қауышты. Қазақстан мен Азияның чемпионы атанды. Әлем чемпионатының қола жүлдесін қанжығасына байлады. Орынбасардың орындалмаған арманын кейін шәкірттері іске асырды. Өзім әлем чемпионы боламасам да, осындай дарынды балдарды дайындап, әлем чемпионын шығардым. Ол жаңағы Гауһар Тұрмаханова, Әбілдәуіл Сабыржан, Әбдіразақ Бағлан деген оқушыларым Азияның, әлемнің чемпионы болды. Көрген білген шәкірттерінің санасына сіңіріп, бойына дарытуға тырысады. Әр баланы өзінің баласындай көреді, әр балаға ауырады. Міне барлық бала ағайымыздың айтқанымен сол жолмен келе жатыр. Сол ағайымыз айтқанымен қазір таңда бірнеше чемпион Қазақстандар, чемпион Азия, чемпион Мералар шығып жатыр. Білікті бапкер осы жеткен жетістігімен шектеліп қалмады. Көру кемістігі бар азаматтардың арасында дзюдодан өтетін паралимпиада ойындарына лицензия ұтып алды. Осылайша 30-ында орда бұзған Құралбай 40 жасында қамал алды. Айта кетейік, Құралбай Орынбасардың аты Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына енді. Жандос Жұмабек, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан.